W Похож, похож. Да, işte. Жоқ, жоқ, замен тұр. Замен. А, жоқ, жоқ, асып кетті. О, секундмен білінбей тұр просто. Не анау? Сен бізге ойнап кеттің. Бесеуміз. Ой, қажет жоқ бізге. Ол аглас. Сен, мен, Аймұрат, Нұрислам, Нұрбол. Уақыт қосып қойдық қой, неше минут? Сендер қатты. Болат те уақыт қостың ба? Болат. Неше минуттан ойна? Неше минуттан уақыт қостым? 34-те бастады. 2 минут уақыт қостық тек қана. Неше минут? Енді 2 минуттан өшеді ғой болды. Ойнап жатып қой. Гол, гол, гол. Гол деп жатыр, гол деп жатыр. Ей, жоқ, жоқ, ей. Ей, ей, ей. Райымбектің денесін көрейін дейсіздер ма, да? Райымбектің денесін ұстап қарайын дейсіздер ма? Ей, келді ғой енді. Келді ғой, ойнашы шешесі. Сал, сал. Видеоның бәрін білдік. Қолмен ұстап. Е, былай ғой. Екінші тайм бар ғой. Бізге, бізге қазір ойнайсың ғой. Хайуан, хайуан. Опа! Аут, аут. Бірінші тайм бар ғой. Иә, иә. Бірінші тайм бар. Гол. Отворот. Қыздар! Қыздар! Уақыт, уақыт! Ей, бля, Қалған екен. Русик, Русик. Ол шошиды ол. Секунд болса землетрясение болады мына жерде. Бағдат, шүкір ма шүкір. Бауканың алдаған біреу екен. Өз-өзін алдап жүр ма? Бер, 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 Ерұқа бер. Әлі футбол. Уақыт тоқтат, Болат. Уақыт тоқтат қой құрсын. Біреу ән жатыр көрдің бе? Асқа, асқа, асқа. Ай, бермеші шоған. Ой, бля. Теке! Бірге. Я, болды, болды, болды. Ұтып қалдық, болды. Уақыт тоқтат. Нұслап бер, нұслап доп бер, алар. Барма, Нұрлек. Данияр, қалмай, я, Нұрсек. Я, Болат, қара. До конца! Вот. Кетті, Нұрлек. Ебать! Ебать, не істеушісіңдер. Алда. Ана доп қатты. Болмайды, қолмен ұстап алды. Жоқ, мына Ерко, итеріп тұр, Судья. Өтіп барады енді қолмен құшақтап. Бұрышқа тұр, бұрышқа тұр. Бұрышқа. Бесеу дейді. Тегін. Өз құттың қойған бесеу. Вот, тағы. Төрт. Болды. Гол ма? Былай көтерді ғой астан. Oldu баста, гол емес. Пенальти, пенальти. Рукава болды. Пенальти ғой, ішіне ұстап тұрған. Ішіне ұстаған ғой. Жоқ, жоқ. Нұрислам! Ойна, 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 ештеңе жоқ. Айналып кетті. Ойна, баста. Аутқа шыққанша доп. Алға түйіп жібер. Нұрлыбек. Аймар түйіп жібер. Аутқа шыққанша. Сал аяқты. Ойна, ойна, соға тәке, осы ойнатсаң болды. Доп шыққанша. Доп шыққанша аутқа. Бір теме онда аутқа. Давай, давай, Ерлан, до конца. Кім не? Ойын, ойын, Эй! Таппа. Болмайды. Жеріне теу керек. Авит, до конца, Авит, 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 Авит. Аймұрат, тұра, тұра, Аймұрат, тұра! Қорықпа деймін, жұмсақ топ. Тұршы, қорықпай, тұршы. Қорықпа деймін, қорықпа. Бас бесе қалған мен маған ұстап қойдым. Төртеумізді қолмен, екі қолмен қысып тұрмын ғой кімді. Гол. Айуатпа, айуатпа, айуатпа. Теуіп жүрсің, өзің тауып аласың. Қалма, қалма. Деп. Жүр, қалма, қалма, қалма. Жүр, жүр. Әдем, әдем. Эй! Жүр! Мама, айуатпа. Жүр, жүр, ма. Ерлан, Ерлан. Оң жина, Ерлан. Мойындаймын, мойындаймын, мойындаймын. Ата турнир. Есеп 0-0. Отворот. Эй! Эй, ай, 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 ештеңе жоқ, өзі, өзі, өзі. Ойна, ойна, ойна. Өзі, өзі. Ғабит, давай, Ғабит, давай. Ғабит, түбінде. Бек шеше, Ғабит. Тап, теші гол, Ғабит. Уақыт! Еп, братарға. Уақыт дейді. Уақыт дейді. Е, брат, Б класс деген вообще ойнаған жоқ. Сенде бір команда бар емес пе? Өкпе ұшып қалып тұр, өкпе. Айбат бар, Айбат бар. Эй! Миг, миг. Блядь! Фақат мен түртпейсің, такая. Жетпей жатыр ғой, не істеймін енді. Ғабит. Бол, еншіп кетті, еншіп кетті. Е, құшақтама, е. Судья қайда, судья қайда? Өлме, Айбат. Е, Айбат өзге. Давай, давай. Айбат! Айболат! Айболат! Сен басыңды, ема, басың көтерсеші. Әке, сұра. Атпа, атпа, атпа. Алда, қой. Бер, бер, сен аласың. Бер, жүрші. Бер! Шаршама бұрысқа. Ей, Бля, мынау жетті, мынау не? Аяқты іліп тастады ғой, судья қайда? Тиген жоқпын мен. Судья қайда? Ей, судья! Е, жақсы, жақсы дейсің. Нормально, нормально. Бар, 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 до конца. Көттен түйгілей бер. Түйгілей бер, көттен. Ей! Мына жақта ашып тұр. Сенікі әде, әде. Тек ұста, алдарыңа ұста. Алдарыңа ұста деймін. Аспа, аспа, ешкім жоқ, Фархат, аспа. Ғабит, сен аспа, ешкім жоқ, аспа, Ғабит, ма, ма, ма. Е, мыналар уақыт созып жатыр, ничья бұларға. Жоқ, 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 ничья пенальти тигізесіңдер. Давай, ойнап сияқты. Жаңа ашып қояды, жаңа ашып қояды. Ермехан енді ашып қояды. Берсейші, Ерлан, берсейші. Байбол. А, мен қатысым жоқ қой, кетсін. Мә, мә. Давай, давай, Нұрсұлтан, давай, қу, қу, қу. Асықпа, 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 асықпа. Асықпа. Вратарь, твит анау. Бар, бар, Ғабит, жайлап бар, жайлап. Ана. Ерлан. А, Ерка, өтіп кеткен дейді. Е, берсейші. Доп, доп, доп. Эй, мама! Деп! Гол! Айдап жібер. Өзімше кола ашуды қойдым деп едім, ана шыдай алмадым. Қол деген пайдасы. Жөл қысып барады. Данияр, келе бері. Орын бар ма? Салқын ба? Қарындасым болмаса. Мәселе қайда? Баламыз әлі. Мен баяғы сол түйемін, сен баяғы сол тыңсың деген сияқты ғой. Сондай нәрселер ғой. Алдында сол керек, әлі де кездесе берейік енді. Кешке кім қонаққа шақырады, Әсет не деді? Данко деді ме? Данко кешке осыдан шыққаннан кейін кешке бізге келгендер деп отыр мына іргемізде Сағыз ауылында. Данко, Данко. Данко үйге шақырып отыр. Енді баратындарың барады, қалатындарың қалады, кететіндерің кетесіңдер. Сосын Мұқырда такси бар ғой. 3 күнге созылған, 3 күнге созылған мынау енді іс шарамыздың соңы болмасын дейік, әлі де кездесе беріңдер. Ал болды, ал тамақты дұрыстап жей беріңдер. Емсіріңдер. Әмин, рахмет. Нұрболға берші, Нұрболға. Қыздарға берші, қыздарға. Қолдарын көтерсін, бере бере. Тоқтайтын адам Нұрболдың сөзі ұнады маған. Еркон! Еркон қайда? А, зига зага жоғарыда тұр. Ақтөбеден бір сөйлеп жүрші. Зига зага деп сияқты. Мен соған қосыламын. Ақтөбеде екі легионер келіп еді, қосып. Не? Бірақ қыс жүреді не? Аға, тыңдаймыз, тыңдаймыз. Ас жей беріңіздер, құлақтарыңыз мына жақта болсын. Уақыт мана бітті. Орысша сөйлей түсінбей қалмаңдар. Здравствуйте, дорогие. Көршім ғой мен. Көршім. Басып, үш күн мынау бір көзді ашып тұрғандай түзетіп кеткен сияқты мен үшін. Жылама, жылама. Мына микрофон өзгертуге болмай ма, да? Астын ашып қоятын да. Астын ашып қою керек. Жолдастарымнан үлкен рахмет, сіздерге Алла разы болсын. Еліміз аман, еліміз сау болсын. Қашанда осындай жақсылықта, тойда кездесе берейік. Жалғасын тойымыз қалай? Әсия, Айсәуле. Қызылтудан ба? Қызылту ма? Самсамыз Жоқ, микрофон. Айқасын айтып. Ысқақтың ауылы күйеуің Ысқақ Жазира. Бәсе, о келін болады. Еліміз ауыр жеңге болады. Қош келдік. Молодец, Жазира. Тыңда, тыңда. Микрофон жоғары Еліміз сау болсын, аман болайық. Стоп, стоп, стоп. Шықпайды. 40 жылдықта кездесе берейік. Бала шағамыз аман болсын, еліміз сау болсын. Бәлесер ауылат қосылып кездесіп жатыр. Мектепте қызықтарды айтып отырсаңдаршы, қызық не болды, не бар? Данко не өлдірді? Мен айтпай-ақ қояйын, бәрі Денің сау болсын, аман болыңдар, жүре беріңдер. Кіммен зерттегенде? Жақсылықта кездесе берейік. Сахна артта тұратын кімдер? Адам қызығады, мен қызығымыз жоқ. Ал, мына жерде кім? Тілек, Асеке. Кім любой дейді? Аймұрат. Жөн жақсы адам екен. Ассалаумағалейкум. Достар, жақсы өтіп жатыр бәрі. Ойдағыдан да артық отырып жатыр. Ол барлықтарының еңбектері ғой. Бір адам, екі адамды біз кеше қалжыңдап жатырмыз ғой. Бәрінің еңбектерінің ауызбіршіліктің арқасы бұл осылай болып дастархан жайылып жатқан далаға келіп, ырду-дырду болмай, кері тартпай, бір адам тыңдап, бір екі адам артынан еріп, мына келіндерге де рахмет, мына дастархан жайып жатыр маған. Келін келін деп қалжыңдап жатыр ғой, құрдастар келіншектерсіздер ғой. Келін болып қалсын бір жағынан. Күйеу балдардан да бар еді, бір екеуі інім болып келеді деді, айта алмаймын. Келіндер келіндер дейді, күйеу бала інім болып. Күйеу бала інім болып тұр, мынау қасқа келін болып қалып тұр аяқ астынан. Мынау Қағарман мен бала кезімнен бірге өстік. Құдай кезімнен, мектепке бармастан бұрын. Баяғысымен айта береді. Мойындамайсың ғой, Деніміз сау болсын. Бірінші денсаулық қой. Осындай осы составпен, бұдан да көп составпен келмей қалған балалар өкініп жатқан шығар, ішіне көріп. Бәрі келсін, келесіде жиналғанда бір енді бір 10 жыл, 20 жыл демей. 2 жылдан кейін де, бір 3 жылдан кейін де, 1 жылдан кейін деп айта алмаймын мен. 2 жылдан кейін, 3 жылдан кейін кездесе берейік әлі. Аманшылықпен. Сәлеміміз түзу болсын, сыйластығымыз жақсы болсын бір-бірімізге. Жақсы ойлайық бір-біріміз туралы, жаман ойламайық. Дұрыс айтасыз, көрген сәлеміміз түзу болсын. Сыйластық қой главное. Бақша, байлық, басқа да тұрған жер, мансап. Кейбір жігіттер бір мансабына байланысты мен бара алмаймын депті мен. Атын айтып түстемей ақ қояйын. Бәрің класстасыңдар. Біреуің бизнесмен боласыңдар, біреуің мұғалім, директор боласыңдар, біреуің простой кәдімгі жұмысшы, үкіметте жұмыс жасайды. Бәрің класстасыңдар, бәрің бірдейсіңдер. Біреуің жұмыссыз боларсыңдар дейсің. Иә, иә. Бәріңе рахмет. Алла разы болсын. Алла еңбектеріңді алдарына жарылқасын, қызмет етіп. Келгендеріңе барлықтарыңа рахмет. Сол айтарым, артық ештеңе айта алмаймын. Әумин, әумин. Отыра қалаймын. Отырып тұрғызшы. Класстастар, құрдастар мынау. 20 жылдығымыз құтты болсын деп осымен тоқтамайық, әлі де кездесейік. Семьяда бақытты, денімізге саулық. Тек осылай кездескен жерде сәлеміміз түзу болсын. Осылай жинала берейік бірге. Қай-қай жерде де кездессек те бір-бірімізді дәл осылай сыйласып жүре берейік. Не деймін, енді бәрі жақсы өтіп жатыр. Мен енді шамалы бір менімен келе алмай бір күн кешігіп барып, әйтеуір кеше кешкісін әрең де үлгердік енді. Бәрі де жақсы екен, жақсы өтіп жатыр. Микрофон жөндеп алдым ғой. Тек осылай сыйласып жүре берейік. Аман болайық, сау болайық. Жол жүретіндер жолдарың болсын. Аман есен елге жетіп алыңдар. Ал, тек оның кісіні тыңдап жүрейік. Басқа ең еді. Айта бер, айта бер. Ойыңдағын айт, өзіміз ғой бәрі. Өзіміз ешкім жоқ, ағай да жоқ кешегі. Аман болайық. Ой, рахмет. Құрбы құрдастар, енді көптен күткен ұлы той дейді ғой, Ақтөбенің қарны жарылып жатыр бүгін. Алдынан бері 3 күн бастап, мына 20 жылдықтың күні түрлі-түрлі жағдайларға өзгерттік. Әркімнің жұмыс бабына қарадық, мына семейный жағдайына қарадық. Сол жақта енді бүгін 3-ші күнімізді тойлап жатырық. Осындай неге Майоккеге кездесіп отырмық қой, Сағыздың жағасында. Енді күніміз таусылмасын. Енді 20 жыл дегенде аз уақыт емес. Біздің балалығымыз мектепте қалса, енді қалған өміріміз далада осындай ұзын жолда, сан таратма, сан тараулы жолда жүріп жатыр. Сол басымызды құрап келіп жатқан мына қаладан, ауылдан, жан-жақтан жиналып жатқан құрдастарға рахмет айтамыз. Кеше де айтып жатырмын, ешкімді бөліп жармаймын деп, барлық құрдастардың бұл жерде күші біріккен жер, сондықтан бәріне рахмет айтамыз. Иә, бірлігіміз жоғалмасын, осылай татулығымыз жағынан болсын. Мен Мұқырдың көп адамдарына былай интервью алып едім, былай камераға кірмей. Сонда 88 жігіттер мойындап отыр. Біздер де 87-де кезінде атағы дүркіреп тұрған жігіттерсіңдер ғой дейді. Кейіннен бір жоғалып кеттіңдер, бірақ сол нелеріңді жоймапсыңдар дейді әлі. Сендер ұқсап біз аса алмайтын сияқтымыз деп өздері мойындап тұр санаулы жігіттер. Соның өзі бір өзге мәртебе. Оның ішінде мына ұлдармен қатар қыздар да өздері қалай жүгіріп жатыр, бәрі бір Аллаға аян. Сондықтан да ер адамдармен бірге қыздарға да рахмет айтамын. Сосын мына жігіттермен бірге жағаласып жүрген келіндер, жолдастарына рахмет айтамын. Осындай ер адамдарды дайындап, қасында қалмай жүрген. Айттым, айттым ана, келіндерді айттым, рахмет. Келіншектер ғой енді, келіншектер. Мен сөзіме зат ұқсайтындарды шығарып жібердім. Ал енді күніміз таусылмасын, осылай бар ғой. Немізді жалғастырып жүре берейік. Ой, рахмет. Кеше айтып отырмыз ғой, жыл сайын кездесіп тұрайықшы, мына Данияр айтты деп, сол негізі дұрыс бастама. Соны бір күн шығарып, өзіміз ұйымдастырып тұрсақ, бірлігіміз жоғалмайды, қашанда табыла білеміз қасымыздан деп. Құтты болсын, 20 жыл бәрімізге. Бас болсын, өміріміз сағынып. Кездесіп жатырмын Руслан, рахмет саған осылай бастап. Енді отбасыларыңа бақыт тілеймін, тек аман жүрейік, бәріміз сыйласып, бір бірімізді құрметтеп, дос ұзағынан болсын. 26 жыл жақсы өтті деп ойлаймын өз басым. Аман жүрейік деп. Құрдасым бар, мына жерде танымай жатқан бар, құрдастарым. Жадыра деген шай құйып жүрген. Молодец, келіп жоққансың, шай құйып жатыр, қайта айтып. Паспорт болады өзі, 85. Айтып кеттің, көрдің ғой. 85 бар, жылына дейін айтып жатыр. Жоқ, жоқ, ана жақта. Жоқ, кеште мен танымай отырмын. Барып танысады, аспай. Аспа таныса, мен онша танысамын. Жиден деп тұр. Амандық бақытты болыңдар, осыны деген. 20 қол. Е, болды. Рахмет.